Ассаламу алейкум. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Булат АМТ футбол клубының ғұмыры аяқталуы мүмкін. Тоқырауға ұшыраған Теміртау команданың басшылығымен арнамыздың тілшілері тілдесіп қайтты. Ауған ардагерлерінің арманы орындалды. Теміртауда жауынгер интернационалистерге арналған ескерткіш тақта ашылды. Қарағанды қаласы әкімінің сыйлығына арналған халықаралық шахмат турнирі басталды. Салтанатты шараның ашылуы жайлы бүгінгі топтамада. Булат АМТ футбол клубы жабылудың азақ алдында тұр. 8 жылдан бері бірінші лигада өнер көрсеткен ұжым биыл турнирдің қола жүлдесіне қол жеткізген болатын. Ал 2015 жылдың үздік жаттықтырушысы атанған команда бапкері Александр Москаленко облыстық әкімдіктен еш қолдау таппай жүргенін айтады. Теміртау стадионында дайындық өткізетін ойыншылар ешқандай жағдайымыз жасалмаған деп сан шағымданғанда еді. Еліміздің талай мықтыларымен 23 рет кездесу өткізіп, оның тең жартысын көбінде жеңіс тұғырынан көрінген футболшылардың ендігі тағдыры беймәлім. Тек шенділер елбасының үнемшілікке шақырған үндеуін ғана орындап жатырмыз депті. За нас никто не стоит, не облыс. Біз үшін осы уақытқа дейін облыстық спорт басқармасы да, футбол федерациясы да бас ауыртпаған. Егер бюджеттен 60 миллион теңге бөлінбесе, ойлаңыз, мына стадионның клубтың қажеті қанша? Біз жаттықтырушылар жұмыс табамыз. Ал үйірмедегі сағы сынған 200 баланы қайда апарамыз? Естеріңізде болса, осыған дейін Қарағандылық Шахтер футбол клубы ойыншылары облыстық бюджеттен жалақыларын ала алмай жүргендіктерін айтқан еді. Ал 14 жыл кеншілердің намысын қорғаған Тұлпар шағын футбол клубы болса, сатылымға түсіп, ақыры астаналық инвесторлардың меншігіне өткен еді. Сөйтіп алдағы УЕФА кубогында елорданың атынан шығатын болды. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламызда әлеуметтік секторлар бойынша арнайы қызметтерді алушылардың саны көбейген. Сондай-ақ бірінші сынып оқушыларына арналған кабинеттердің де саны артқан. Осы және басқа да шығындар қосымша бюджет қаржысын талап етеді. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс 52-ші сессиясы шаһар бюджет қорының кірісімен шығысына арналды. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровтің ұсынысы бойынша шақырылған болатын. Негізгі мәселелердің бірі биылғы жылы қала бюджетіне өзгерістер енгізу туралы болды. Бұрындары қалалық мәслихаттың тұрақты комиссия отырысында депутаттар аталмыш мәселені міндетті түрде шенеуніктермен бірлесе отырып қарастыратын. Ал бүгінгі таңда қалалық қазына қорында кірістер жоспарланғаннан да аз түскен, сондықтан дағдарыстың кезек тосып тұрмайтынын ескергендер үнемдеу есебі арқылы бюджет қоржынын қайта ақтарып, шығындарды оңтайландыруға шешім қабылдады. Түзетуге енгізілген жалпы сома 921 миллион 728 мың теңгені құрап отыр. Депутаттарға қаржыға байланысты барлық өзгерістердің себептері мен жай-жапсарын анық қанығын қала әкімінің орынбасары Риза Мүкеева жайып салды. Ұсынылған жобада қала бюджетіндегі жоғары жақтың бюджетінен бөлінетін мақсатты трансферттер көлемі 67 миллион 896 мың теңгеге көрсетілген. Теңгеге өзгертілген 190 миллион 398 мың теңге инвестициялық жобалар бойынша қолданылмаған қаржыны оңтайландыру, үнемдеу бойынша және облыстық бюджеттен ортақ қаржыландыру бойынша азайтылды. Сессия отырысы барысында депутаттарға бұл бекітілген қаржы мұғалімдердің, мектепке дейінгі мекемелердің, АХАЖ бөлімінің қызметкерлерінің жалақысы болмақ және агроөндіріс кешені мен құрылтайшылық бюджеттік мекемелердің коммуналдық қызметтерін төлеуге кетпек деді. Сондай ақ малы қырылып қалған шаруаларға берілмек. Осылайша қалалық бюджет кіріс бөлімін 853 миллионнан астам қаржыға қысқарғанын хабарлаған әкім орынбасары жауапкершіліктің қысқармайтынына уәде берді. Осылайша қалалық қазынаның шығыны 968 миллион 221 мың теңгені құрады. Бұнда құрылыс та мерекелік безендіру де, қаланы абаттандыру жұмыстары, қауіпсіз жол қозғалысын қамтамасыз ету, жолдарды жөндеу және басқа да шығындар кіреді. Аталмыш бюджетті ескере отырып, біз бір нәрсені ескеруіміз керек. Яғни, әлеуметтік бағдарламалар бойынша іске асырылатын жайттарды ескеру қажет. Мәселен, әртүрлі топтағы мүгедектерді қажетті тазалық құралдарымен қамтамасыз ету, ұмен жұмыс жасайтын мамандар қызметін ұсыну және жекелеген көмекшілер беру. Жекелеген категориялар бойынша тұрғындарға жергілікті өкілетті органның шешімімен, сондай-ақ қысқа уақытта қаланы тазалау жұмыстарын іске асыру барысында өзін-өзі басқару, экономика, бюджет, шағын және орта бизнесті дамыту мәселелер жөнінде тұрақты комиссия жұмысы бойынша депутаттарға ұсынылып отырған өзгерістерді бекітуді сұраймыз және жоба шешіміне сәйкес дауысқа саламыз. Решение номер 515. Голосуем. Кто за? Против? Воздержались? Решение принято. Сессияда Қарағанды қаласының бекітілген бюджет жобасын халық қалаулылары бір ауыздан мақұлдады. Ондағы шығындар мен кірістер аздаған айырмашылық сомамен теңестірілді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
соңғы 10 айда Нұр Отан партиясы қоғамдық қабылдауында 73 мың азаматтан шағым түскенін айтады. Халықтың мәселесін шешіп, құқық бұзушылықтың алдын алу үшін жедел желі және WhatsApp мессенджері іске қосылмақ екен. Сондай-ақ бюджеттің қаржысын қадағалау мақсатында 8 топ құрып, халыққа атқарылып жатқан жұмыстар мен күтілетін нәтижелер жөнінде мағлұмат беруді көздеп отыр. Мемлекет басшысының басты тапсырмаларын жүзеге асыру жолында нұротандықтар ең алғашқы семинарларын өткізуде. Астана, Алматы қалаларынан бөлек бейнеконференция еліміздің тағы 6 облыс орталықтарында өтуде. Барлығының мақсаты бір – бюджет қаржысының орынды жұмсалуын бақылау. Өздеріңізге белгілі мәжілістегі және мәслихаттағы фракциялардың 59 заңы қабылданып, елбасының қолдауына ие болды. Осы арқылы барлық аудан облыс орталыққа барып, түсіндірме жұмыстар жүргізуіміз қажет. Нұрлы жол бағдарламасының орындалуын бақылауға барлық 242 филиал мен мәслихат депутаттары білек сыбана кіріскен. Мұндай игі шара ай сайын өткізілу жоспарланып та қойылған. Партияның қоғамдық қабылдаулары кезінде 10 ай ішінде 73 мың тұлға шағымын айтып, есіктерін қаққандарын айтады. Сондықтан да биыл халықтың әлеуметтік мәселесін шешуге құқық бұзушылықтар бойынша жедел желі және WhatsApp мессенджері іске қосылмақ. Әлеуметтік саладағы қабылданып жатқан көптеген іс-шаралар осылардың барлығы айтылады. Сонымен қатар біз енді әсіресе осындай тұста қоғамдық жергілікті жерлердегі қоғамдық қабылдаулардың жұмысын күшейтуге баса назар салып отыр. Өйткені негізінен халықтың өтініштері, халықтың арыз шағымдарын қабылдап, негізінен жаңағы тұрғындардың мәселесін шешуге тікелей әсер ететін қоғамдық қабылдаулар. Жалпы тиімді жұмысын орнықтыру бағытында 21 регламенттік құжат қабылданған, оның ішінде партия мүшелерінің этика кодексі де кіреді. Ал жыл соңына дейін ұжымның кадрлық резерві туралы ережесі заң күшіне енбек. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Әлеуметтік жағдай, экономика, білім, жастар саясаты, тағы басқа да жобалар елбасының биылғы жолдауында да көрсетілген. Көрші мемлекеттердің шиеленістерінің кесірінен елімізде де дағдарыстың лебі сезілуде. Аталған мәселелерді атқарушы органдар мен сала мамандары бірлесіп шешуі тиіс. Қарағанды экономикалық университетінде президент үндеуіндегі осынау түйткілдер талқыланды. Елбасы жолдауында саяси экономикалық жағдайды және еліміздегі бар мәселені ашып көрсетті. Экономикада төрт бағыт, оның ішінде қаржы секторының тұрақсыздығы, отандық өнімдердің бәсекеге қабілетінің төмендігі мамандарды ойландыру тиіс. Экономиканы әр тараптандыру уақыт талабы. Енді бюджеттік шығындар үнемделіп, тиімді жобалар ғана қаржыландырылмақ. Қабылданған шараларды қатаң жүйелі түрде іске асыру қажет. Қазір Қазақстанның экспорттық өнімінің өзі 42%, импортының 24%ға төмендеп кетуі, біздің өзіміздің бюджет шығындарымыздың 1,5 миллионға, бюджет түсімдеріміздің 20%ға төмендеп кеткені айтылып отыр. Және сол себепті елбасымыз төрт бағытты, осы экономикаға арналған төрт бағытты атап өтті. Жиын барысында қарастырылған келесі мәселе жастар саясаты. Бүгінде жас өркеннің экстремистік топтарға көзсіз еруі, білімді ел болашағының шетелге кетуі жиі кездесуде. Оған қоса әр саладағы жемқорлықтың белең алуы кейінгі ұрпақтың өз кәсібін терең меңгеруіне де кедергі келтіруде. Осындай түйткілдерді ескере келе жолдауда еліміздің болашағын сеніп тапсыратын ұрпақты қалыптастыру шаралары қарастырылған дейді университеттің магистранты Қуанбек Ертай. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жаһандық деңгейдегі тарих қойнауы мен бүгінгі қалыптасып отырған жағдайды, бүгінгі жаһандық дағдарыстың кезеңінде біз түрлі қатерлерден қорғанып қана қоймай, сонымен қоса еліміз үшін аса жаңа мүмкіндіктер пайда болатынын зор сеніммен айтты. Жолдауды талқылауға университеттің оқытушылар құрамы, студенттер қатысты. Жолдау жолданды, енді оны аудиторияларда талқылап қана қоймай, жүзеге асыру міндетті жиынға қатысушылар. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ер есімі ел есінде. Теміртауда ауған жеріндегі соғыста өздерінің интернационалистік борышын өтеген жауынгерлерге арналған ескерткіш тақта ашылды. Бұл Сұрапыл майданды басынан кешкен ардагерлердің 2 жылдан бергі арманы еді. Viva! Файзабад, Газни!
екі қара тас пен қара қызғалдақ гүлі. Бұл Ауғанстан жерінен елге оралмаған боздақтардың мәйітін бейнелейді. Ал төбесіндегі ұшуға дайын тұрған құтан майдан даласында қаза тапқан сарбаздардың рухын сомдайды. Дәл осы ескерткішті Ауған соғыс ардагерлері 2 жылда әрең орнатты. Бұл тек теміртаулық жауынгерлер үшін ғана емес, облыстағы барлық майдангерлер келіп, жанындағы жолдастарын, соғыста жоғалған жерлестерін келіп еске алатын болады. Бұл ерлік тақтасы. 10 жылға созылған Ауған жеріндегі соғысқа 22 мыңнан астам қазақстандық қатысқан еді. Олардың мыңға жуығы қаза тауып, мыңнан астамы мүгедек болып оралды. Тіпті 18 сарбаз үс-түссіз кетті. Оның ішінде 9-ы теміртаулықтар. Өздерінің интернационалистік борышын өтеу жолында адалдық танытып, еліне аман оралған ардагерлерге қала әкімі медаль табыстады. Под ваши бурные аплодисменты, дорогие друзья, поддержите этот. Негізі мен қалалық басшыларына сосын Ауған соғысынан қайтып келген кісілерге көп алғысымызды айтқымыз келеді. Көп-көп рахмет осындай бізге ескерткіш ашып жатқанда. Дізе бүккен, жалау көтеріп, мылтық ұстаған ерлер, ақ-қара суреттерді құшақтаған тұрғындар боздақтар әруағына тағзым етіп, ескерткіш басына гүл шоқтарын да қойды. Ал биыл әскер қатарына аттанатын теміртаулық жастар аға ұрпақтың ерлігінен үлгі алатындарын жеткізді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тең мүмкіндіктер жолы. Қарағандылық тәртіп сақшылары мүмкіндігі шектеулі адамдардың құқығын қорғауға кірісті. 90 айының 2 мен 4 аралығында жол тәртібін қадағалаушылар көше жолдарының жағдайын тексерістен өткізіп, мүгедектерге арналған тұрақтарда заңсыз орын тепкен көлік жүргізушілеріне айыппұл салуда. Тең мүмкіндіктер жолы акциясы 3-ші желтоқсан халықаралық мүгедектерді қорғау күніне орайластырылған. Қарағандылық полицейлер жергілікті тұрғындарды мүмкіндігі шектеулі адамдарға баса назар аудартуды қалап отыр. Бірнеше күннің ішінде олар көлік иелеріне мүгедектердің құқықтары тапталмауын түсіндіруге тырыспақ. Олардың сөзінше ағаттық жасағандар айыппұл төлеуге міндеттеледі. Мүгедектерге арналған белгілерге байланысты құқық бұзушылықтарды анықтау үшін жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сондай мысалдардың бірі ретінде қала орталығындағы вокзал маңын айтуға болады. Мүгедектерге осында келіп, билет алуға оңай болу үшін оларға барлық жағдайды жасаудамыз. Азаматтар көбіне көп мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған тұрақ белгісін елемейді. Көліктер тиісті орнына қойылмай, қоғамдық орындарды бөгейді, тұрғындардың мазасын алады. Тәртіп сақшыларының қолына түскен мына құқық бұзушы асыққан соң аталған белгіні байқамай қалғанын айтып ақталды. Срочно спешил, мне нужно было на вокзал, не заметил знак, я припарковался, я виноват, но больше такого не повторится. Жүргізуші ақталуына қарамастан 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге тиіс. Оның құны 90 мыңнан астам теңгені құрайды. Полиция қызметкерлері дәл осылай ғана жүргізушілерді тәртіпке келтіре аламыз дейді. 99100 теңге. Аталған құқық бұзушылық үшін жүргізуші айыппұл төлеуі тиіс. Құқық бұзушылықтың алдын алу арқылы біз жүргізушілерді тәртіпке саламыз. Аталмыш акция аясында соқыр адамдарға арналған белгі қойылуы тиіс жаяу жүргіншілер жолдары, көше қиылыстары қадағаланады. Бақылау нәтижесінде жергілікті атқарушы органдарға, бағдаршамдарға дыбыс таймерлерін орнату, тұрақ орындарының санын көбейту сынды ұсыныстар жіберілмек. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әйел денсаулығы, ұлт денсаулығы. Қаламызда еріктілер мен емхана қызметкерлері сауда үйіне барып акция өткізді. Олар қолдарына үнпара қағаздарын құшақтап, алдынан шыққан қыз-келіншектерге таратты. Ондағы мақсаттары әйелдер денсаулығының индексін арттыру және өз денсаулығына деген ортақ жауапкершілікті қалыптастыру екен. Таратылып жатқан қағазда медициналық қызмет көрсетудің сапасы мен деңгейі, салауатты өмір салтын дамыту, түрлі аурулар жөнінде ақпараттар бар. Ал 46-26-01 телефон желісі арқылы кез келген уақытта қала тұрғындарының шағымына жауап беріледі. Өйткені ең бастысы дүниеге ауырмайтын бала келу керек, жүктілік кезінде әртүрлі тәртіптерді сақтау керек, дұрыс тамақтану керек, дене шынығумен айналысу керек. Сондықтан осы көп деген сұрақтарды осы телефон желісі арқылы жауап алуға болады. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шаһарымызда қала әкімінің сыйлығына арналған шахматтан халықаралық турнир өз бастауын алды. Бір аптаға созылатын жарыста халықаралық шеберлермен қатар қарағандылық жасөспірімдер өзара бақ сынаспақ. Салтанатты ашылу шарасы қаламыздағы балалар мен жасөспірімдер сарайында өтті.
Турнирге қатысуға келген шахматшының бірі Вячеслав Малый. Украина елінен келген ол бүгінде Халықаралық шахмат федерациясының шебері атағына қол жеткізген. 23 жастағы шахматшы бұл спорт түрімен 6 жастан бастап айналысқанын айтады. Мұнда бірінші ойынын тең өткізген ол қарағандылықтардың қарымы жақсы дейді. Мен кеше қарағандылықпен бірінші ойынды өткіздім. Ол Қарағандының чемпионы. Ол мені жеңуге талпынды, әбден састырды. Бірақ ойынның аяғында есеппен қалыпқа келтірдім. Соның нәтижесінде тең түстік. Шахмат додасы екі турнирге бөлінген. Біріншіде халықаралық алаңда танылған шеберлердің ойындары ұйымдастырылса, екінші турнир қарағандылық жасөспірімдер арасында өткізіледі. Шеберлер қатарында Ресей, Өзбекстан, Украина елдерінен келген шахматшылар бар. Олар Қазақстан чемпионаттарында жеңімпаз атанған шеберлермен кездеседі. Салтанатты жиын барысында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров келіп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Ұйымдастырушылар мұндай басқосулар шеберлікті арттыруға көп мүмкіндік береді дейді. Біздің қаламыз үшін бұл үлкен мереке. 7-8 жыл бұрын осындай жарыс өткен. Сол кезде шахматшылар өз деңгейін, дәрежесін арттыруға мүмкіндік алған еді. Сөзсіз, біздің шахматшылар үшін бұл үлкен мектеп болмақ. Осындай шараны ұйымдастыра алғанымызға шын қуаныштымыз. Стратегтер жинаған жарыс 8 желтоқсанға дейін жалғаспақ. Жеңімпаздар кубокпен, медальдармен және ескерткіш сыйлықтармен марапатталады. Нұрлан Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жас тележоба арқылы жұлдызға айналды. Ресейлік танцы шоу арқылы танылған Владислав Ким онда әділқазыларды өзінің өнерімен тәнті еткен. Жас жігіт жобада жеткен жетістіктермен біздің арнамен бөлісті. 20 жасар Владислав Ким Қарағандыда тұрады. Қаламыздағы мемлекеттік техникалық университетінде жоғары білім алып жатыр. Оның бишілік қырынан танылуына «Шаг вперед» кинотуындысы шабыт беріпті. Жеткіншектің сөзінше би оның өмірлік серігіне айналған. Тіпті өзінің мұндай дәрежеде өнер көрсетуі алға қойған мақсатымның арқасында дейді биші. Биме мен 13 жастан бастап айналысамын. Әуестігім ретінде болды. Уақыт өте келе соған қалыптасып қаласың. Әуестік пе әлде алда дәл сонымен айналысасың да. Бұл қалауым ретінде атауға болады. Өзінің көңіліне жақын сүйіп жасайтын ісін күнделікті дағдыға айналады. Жаңадан шыққан танцы жобасы туралы естіген Владислав өзінің қабілетін осында байқап көруге талпыныс білдірген. Ресей жұртшылығы алдында өнер көрсетіп, сахнаның көркін қыздырған ол бойды билеген барлық қорқыныштарын жеңе біліпті. Now we on the mattress, you say you want the right. Yeah, I call it bragging, you wanna jump ship. Baby girl, I'm the captain, swag's on point. Yeah, we doing what we do. Бұл ойламаған жерден болды. Жарыстың бірінші кезеңінен өткен кезде шексіз қуанышты болдым. Көңілімде де бір серпіліс пайда болды. Жақындарым да қолдады. Барлығы көңіл қуантады. Тележобаның іріктеу турында жас жігіт хип-хоп стиліндегі биін ұсынған. Ондағы композицияны жобаға қатысу үшін арнайы дайындапты. Танцы шоуы қазылар алқасының алдында өнер көрсеткен ол бірінші орындауынан сүрінбей өтіп, екінші кезеңге жолдама алған. Қатаң іріктеуден кейін қатысушы танымал биші әрі продюсер Мигельдің тобына өткен. Мұнда оларды бірнеше топқа бөліп, әрқайсысы көпшілікке ортақ би көрсетуі тиіс болған. Нәтижесінде финалдық кезеңге 12 қыз бен 12 жігіт өткен. Владиславтың сөзінше, бұл кезең өте қиын болды. Жобаға қатысу арқылы Владислав Ким қабілетін арттыруға мүмкіндік алғанын айтады. Биші өз қарсыластарының мықты болуы маған үлкен мектеп дейді. Қазіргі уақытта Владислав би өнерінің қыр-сырларын меңгеруде. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қала тұрғындарының назарына 4-ші желтоқсан күні Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешені ғимаратында бос жұмыс орындары мен бос лауазымдар жәрмеңкесі өтеді. Қарағанды қаласының әкімдігі тұрғындарды сағат 10-да басталатын жәрмеңкеге қатысуға шақырады. Мекен жайы Бұқар Жырау даңғылы 53. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.